Парижде көлік жүргізушілер ерекше шектеулерге тап болды. Мұнда тақ нөмірлі машиналарға ғана жүруге рұқсат етілген. Ал келесі күні тек жұп нөмірлі көліктер көшеге шығалады. Жергілікті билік қаладағы ауаның ластануымен осылай күреспек. Жол полициясы жаңа ереженің бұзылмауын жіті қадағалап отыр. Ал темір тұлпарларын үйде қалдырған азаматтар қоғамдық көлікпен қатынауға мәжбүр. Дегенмен олар автобуспен немесе метромен тегін жүре алады. Француз астанасында бұған дейін дәл осындай шара 1997 жылы қолға алынған екен.